Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, ТДК 42 телеарнасында бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары. Жаңалық тізгіншісі мен Нұргүл Жангелдіқызы, алдымен аңдатпаға кезек берейік. Президенттікке үміткерлер 107 ауру түрі бойынша медициналық тексеруден өтеді. Сондай-ақ өзінің және жұбайының табысы бойынша декларация тапсырады. Орал қаласында жекеменшік балабақша ашқан жергілікті кәсіпкерлер мемлекеттен бөлінетін тиісті субсидияға қол жеткізе алмай сандалып жүр. Ал облысқа инвестиция салсам деп ниеттеніп отырған инвесторға тиісті жер телімі қарастырылмаған. Кәсіпкерлердің мұңы мен жырын тыңдайық. Орал қаласында студенттер пара бергендерін мойындады. Президенттікке үміткерлер 107 ауру түрі бойынша медициналық тексеруден өтеді. Сондай-ақ өзінің және жұбайының табысы бойынша декларация тапсырады. Бұл ағымдағы жылдың 9 маусымына белгіленген. Қазақстан президентінің кезектен тыс сайлауында президенттікке кандидаттарды тіркеуде тапсырылатын құжаттар тізімі. Бүгін өткен орталық сайлау комиссиясының отырысында комиссия мүшесі Бақыт Мелдеш үміткер кандидат ретінде тіркелу үшін екі құжат ұсынатын болады деді. Президенттікке үміткер орталық сайлау комиссиясына кандидат ретінде тіркелу үшін екі құжатты тапсыруы тиіс. Біріншісі табысын ашық көрсетуге міндетті. Мемлекеттік кірістер органдарына кандидат өзінің және жұбайының табысы мен мүлкі туралы салық декларациясын тапсырғаны туралы салық органдарының анықтамасын ұсынады. Бұл құжат президенттікке кандидатты тіркеу мерзімі аяқталғанға дейін, яғни мамырдың 11-іне дейін тапсырылуы керек. Егер ол мал-мүлкін көрсетуден жалтарса, онда кандидат ретінде тіркелмейді. Бұл ретте мемлекеттік кірістер органдарының кандидаттың және оның заңның жобайының кірістері мен мүлкі туралы мәліметтерді ұсыну туралы талаптарын алған енді талаптар күннен бастап 4 күннің ішінде сұратылған ақпаратты беруге міндетті. Декларацияны беру кезінде кандидат немесе оның заңы жобайы декларациялаған кірістер мен мүлкі туралы мәліметтерді дұрыс еместігі анықталған жағдайда орталық сайлау комиссиясы тіркеу туралы шешімнің күшін жояды. Ал екінші құжат денсаулығының жай-күйі туралы медициналық қорытындыны ұсынуы қажет. Бұл орайда президенттікке үміткерлер психологиялық тұрғыдан науқас еместігін дәлелдейтін тесттен өтеді. Яғни кандидат болашақта президент міндеттерін орындауына кедергі келтіретін ауруларының жоқтығын растауы тиіс. Үміткер 107 түрлі жүйке дерті бойынша тексеруден өтеді. Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидат ретінде тіркелуге кедергі келтіретін 107 ауру айқындалғанын айта келеді. В процессе рабочей группы был сформирован именно этот перечень. Жұмыс тобы кезінде Қазақстан президенттігіне ұсынылатын кандидаттарды 107 түрлі жүйке дертіне тексеру туралы шешімге келдік. Жүйке ауруына шалдыққан адамның ойлау жүйесінде, есте сақтау қабілетінде кемістік болады және өзіне де айналасындағыларға да қауіп төндіру мүмкін. Кандидаттың денсаулығында мұндай ақаулар болмауы тиіс. Орталық сайлау комиссиясы мен денсаулық сақтау министрлігі бекітіп отырған ережелерге сәйкес сайлауға түскісі келетін үміткерлердің бәрі бұл медициналық тексеруден өтуі тиіс. Психологиялық аурулар сандырақтау, галлюцинация, ақыл-ой және есте сақтау қабілетіндегі кемістікпен байланысты. Диагноз қоюда тұқым қуалау факторы де ескерілуі мүмкін, бірақ диагноз қойғанда дәрігер науқаста байқалған белгілерге сүйенеді деп отыр вице-министр. Қазақстанда 9 маусымға белгіленген кезектен өтетін президент сайлауына кандидаттар ұсыну 28 сәуірде аяқталады. Кандидаттар 11 мамырға дейін тіркеледі. Әр кандидат қолдау ретінде 118140 сенімді сайлаушының қолын жинауы тиіс. Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Президент сайлауы кәсіпкерлер үшін оңды шешім, себебі елде тұрақтылық болса, инвестициялық климатта тұрақты болады. Бұл бас қазақстандық кәсіпкерлердің пікірі. Бүгін облыстық мәслихатта бас қосқан нұр отандықтар сайлау науқанына дайындық жұмыстары көп ұзамай басталатынын жеткізді. Президент шешіміне байланысты өңірлердегі кәсіпкерлерде қолдау беріп өз пікірлерімен бөлісті. Солардың бірі кәсіпкер Лиана Тұрсынова бұл шешім уақытылы қабылданғанын айтады. Страна известна по всему миру, да? Мен өз басым жылдам шешім қабылдағанды жақсы көремін. Неге десеңіз, басшылық істе кез келген шаруа нақтылықтыға жетеді. Бизнесті қолдауға бағытталған шешімдер жалғасын тауып, елімізде тіпті отбасында тұрақтылыққа демеу болатынына сенімдімін. Бизнес өз кезегінде сайлауға белсенді атсалысуы керек деп ойлаймын. Елімізде орын алатын саяси науқан туралы Нұр Отан партиясы Батыс Қазақстан облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Серік Сүлеймен Нұр Отан партиясы елдің жетекші саяси күші ретінде ұсынысты толық қолдайтындарын жеткізді. Президент сайлауына қажетті жұмыстардың облыста уақытында басталатынын да тілге тиек етті.
бүгінгі таңда еліміз дамыған елдің қатарына кірді. Сол елбасының сарлаған жолымен келе жатырмыз. Енді басқа да мемлекеттерде біз білеміз жаңағы осы транзит власти дейміз ғой. Ауысу мәселесі әртүрлі жағдайда өтіп келе жатыр. Сондықтан да бұл жаңағы елбасының курсын арқасы жалғастыру, бұл жаңағы транзитті ешқандай жаңағы толқусыз, ешқандай кедергісіз өту мақсатында елбасының шешкен шешімі. Жиында бас қосқан өзге де кәсіпкерлер кезектен сайлаудың әлемдік экономикалық дағдарыс жағдайында елдің саяси тұрақтылығы мен одан әрі дамуына мүмкіндік беретін Қазақстанның болашағы үшін сенімді екендерін жеткізді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айбулат Жапар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Соңғы кезде кәсіпкерлер кездесіп отырған кедергілер көп. Сондай мәселелердің бір қатары облыстық кәсіпкерлік палатасы жанынан құрылған сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау жөніндегі кеңесте көтерілді. Күн тәртібінде қаралған 4-5 мәселелердің бәрі де түйткілді тақырыптар. Мәселен, жекеменшік балабақша ашқан жергілікті кәсіпкерлер мемлекеттен бөлінетін. Тиісті субсидияға қол жеткізе алмай отырса, облысқа инвестиция салсам деп ниеттеніп отырған инвесторға тиісті жер телімі қарастырылмаған. Аталған мәселелермен толығырақ тілші сюжетінен таныссақ. Бүгінгі таңда мемлекет жекеменшік балабақша ашқан кәсіпкерлерге субсидия бөліп, қолдау танытуы тиіс болатын. Соның арқасында өңірімізде жекеменшік балабақшалар саны көбейіп, кәсіпкерлер қатары артқанмен кейінгі кезде кездесіп отырған кедергілер қолбайлау болып, шаруаны артқа тартып тұр. Нақтырақ айтсақ, жергілікті бюджет қаржысының тапшылығынан Орал шаһары мен Теректі және Бәйтерек аудандарындағы жекеменшік балабақшалар жабылудың алдында тұр. Осы мәселе бүгінгі кеңесте қызу талқыланды. Келісім шартта көрсетілген мерзімнің уақыты өтіп бара жатыр. Бәйтерек ауданы бізде қазір қаржыландырудан қалды. 1,5 ай бойына біз ақшасыз отырмыз. Өткен жылдың 12 айының тек 5 айын ғана қаржыландырды. Қазір жекеменшік балабақшалар тек тұтынушы ата-аналардың қаржысына ғана жан бағып отыр. Кәсіпкерлер егер жағдай бұлай жалғаса берсе, келешекте балабақшалар шетінен жабылып, жұмыс жасап отырған жүздеген педагогтар жұмысынан қағылып, ата-аналар қызметінен қалып, тек үйлерінде отырып балаларын бағуы ғажап еместігін жеткізді. Жиынға жауапты мекеме атынан келіп қатысып отырған өкіл бұны бюджет қаржысының тапшылығынан көріп отыр. Бөлінген қаражат бар болғаны 5 айға ғана жетіп отыр. Жуырда жағдай қалыпқа келетін болар деп ойлаймын, басқа ештеңе айта алмаймын. Кеңесте көтерілген тағы бір мәселе мектеп балабақша кешенінің құрылысын салмақ болған инвесторға тағы да тиісті мекеме тарапынан жағдайдың жасалмауы. Кәсіпкерлік өкілдері егер бұл мәселелер жуық арада шешімін таппаса, пәрменді прокуратура органдарына шағымдануға бекінді. Жандос Хамза, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Жаз маусымы келісімен өрт оқиғалары жиілейтіні белгілі. Су айдындарындағы қауіпсіздіктің сақталуы да өзекті мәселе. Қыстың қалың қардың әбігерімен күрескен бас қазақстандықтар төтеншеліктер енді тілсіз жаудың алдын алу бойынша дайындық жұмыстарын қолға алды. Биылғы жылы өңірде табиғи өрт тіркелген жоқ, бірақ жалпы аумағы 684 гектарды қамтитын 30 жану жағдайы орын алған. Былтыр 4 рет далалық, 7 мәрте орман өрті тіркелген. 2010-2018 жылдар ішінде төтенше жағдайлар департаменті Батыс Қазақстан облысының жергілікті атқарушы органдарымен бірлесіп 13 өрт сөндіру бекетін ашқан болатын. Бүрлі ауданында Бәйтерек, Теректі, Ақжайық, Сырым, Бөкерді аудандарында ашылған бекеттер биыл да өз жұмыстарын жалғастырады. Және әуе көлігімен аумақты барлау шолып қарау жұмысты жүріп жатыр. Яғни мына орман алқабын қарап, жаңағы контроль жасау, бақылау жасау. Ағымдағы жылы табиғи өрт тіркелген жоқ, дегенмен де 30 жану оқиғасы орын алды. Жалпы ауданы 684 гектарды құрады. Қазір уақытта арнайы өрт сөндіру құралдары алынып, бекеттерге таратылуда. Төтеншеліктердің мәліметінше табиғи өрттер мен өрттерді болдырмау және жою үшін 2759 адамнан құралған 150 әскери дайын ерікті өрт сөндіру құрылымы құрылған. Елді мекендердегі ерікті өрт сөндіру жарағында 11 автоцистерна, 859 басқа бейімделген жабдықтар, 1701 аспалы өрт сөндіргіштер, 119 мотопомпа бар. Былтыр облыс аумағында су айдындарындағы суға бату бойынша 15 төтенше жағдай тіркелген. Орал қаласында 5 факт, Ақжайық ауданында 1 факт, және Бекте 1 факт, Бәйтерек ауданында 5 факт, Сырым ауданында 1 факт, Тасқал ауданында 2 факт. Осы департамент, төтенше жағдай департамент, басқа атқарушы органдар алдын алу жұмыстарын
был уже бастап, баставатор, в том числе, жаңа айтқанда акиматта уже отырыс болды. Департамент мамандарының сөзінше облыстағы су айдында жаппай демалуға арналған 69 орын бекітілген. Орал қаласы бойынша 5 орын бар. Бүгінде оларды жабдықтау және жауапты иелерін бекіту жұмыстары жүргізілуде. Айнар Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Оралдағы телецентр ауданында орналасқан ескі бейіттердің бірқатары өртеніп кеткен. Бұл туралы ақпарат әлеуметтік желі арқылы тарап кетті. Осы орайда түсірілім тобымыз оқиғаның мән-жайын анықтап қайтты. Ендеше ақпарат алдағы бейнезікте. Анықталғандай, өрт осыдан бірер күн бұрын тіркелген, яғни орыс биті маңында орналасқан ескі гараждардан бастау алған тілсіз жау биттердің белдіктермен белгілерін шарпыған. Бірінші жылдан бері зираттың тәртібін Орал Яйтс қазақтары қоғамдық бірлестігінің өкілдері қадағалайды. Непроизвольный будем говорить. Жуырда православ христиандарында атаналар күн деп аталатын діни жоралық өтеді. Сол атаулы күнге байланысты тұрғындар тума туыстарының зиратын қалыпқа келтіруде. Ал одан шыққан күл қоқысты елеусіз мәйіттерге қалдырады, не болмаса өзге аумаққа тастап кетеді. Содан да өрт тұтанады. Бізде тұрғындар жауапсыз жинайды, бірақ оны соңына дейін жеткізбейді. Аталмыш ауданның жалпы көлемі 15 гектарды құрайды. Бұл жерде вална саяжайы болғандықтан оған қатынайтын тұрғындар дәл осы мейттің жанынан өтеді. Сол себепті тілсіз жау тіпті адами фактордың әсерінен де орын алу ықтимал, дейді оралдықтар. Бұл орындағы кибер бейттер күтіп бапталмайтындықтан еріктілер айналасындағы тұрмыстық қалдықтар тазалайды. Тұрғындар сол себепті осы орынды бақылауға алу қажет, дейді. Порядка нету. Было порядок. Бәріміздің барар мекеніміз қой, оны өзіміз тазаламаған екенбіз, ендеше басқа баптап күтетін адамдар жалдау керек шығар. Мәселен, әр адам 200-300 теңгеден жинап ұйымдастырса, мұндай мәселе болмас еді. Бұл жауапсыздық дередім. Қоғамдық бірлестіктің өкілдері ертең дәл осы жерде сенбілік өтетінін мәлімдеді. Яғни бақылық болған тума туыстарының мәңгілік мекендерін ағайын тумалары тазалауы тиіс. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында студенттер 200 000 теңгеге дейін пара берген. Сауалнамаға қатысқан батыс қазақстандық студенттер оқу процесі барысында жемқорлыққа тап болғандарын, өздерінің пара бергендерін жасырмай көрсеткен. 2034 студенттің қатысуымен өткен сауалнама қорытынсын өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өткен брифингте Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі батыс Қазақстан облысы департаментінің басшысы Болат Исахов мәлім етті. Жоғарғы оқу орындарында көбіне жемқорлыққа рейтинг, сынақ, емтихан тапсыру кездері, дипломдық жұмысты қорғау, грантта мен жеңілдіктерді бөлу, диплом сату, диссертация жоба қорғау кезінде жол беріледі. Бұған қоса қазиту мен бұқиту студенттері жатыханаларда орындарды бөлуде және бір оқу орнын екінші оқу орнына ауысу жағдайларына пара бергендіктерін көрсеткен. Жаханша Досмұхамедов атындағы жоғары педагогикалық колледж студенттердің 16.6%, жоғары техникалық колледж 23, педагогикалық колледждің 26% оқу процесі барысында жемқорлыққа тап болған жасырмады. Ал оқуға түсерде музыкалық колледж студенттер 150 000 теңге көлемінде Евразия колледжіне 20 000 теңге пара бергендігін көрсеткен. Мақсат медициналық колледжі бойынша химия, дене шынықтыру және отоларингология пәндері жемқорлықпен байланысты делінген. Жоғары оқу орындары мен колледждердегі жемқорлық деңгейі әлеуметтік сауалнама жүргізу арқылы зерделенді. Сауалнама анонимді түрде осы біздің оқу орындарының 4 университеттерде және 19 колледждерде жүргізілді. Осы оқу орындарының 2034 студенттер қатысты. Оның 1663 колледж студенттері, ал қалған 371 ол жоғары оқу орындарының студенттері. Студенттердің бірқатары жоғары білім беру жүйесіндегі жемқорлықты жою мүмкін емес десе, енді бірі мұндай ақпараттан хабарсыз екенін айтады. Мәселен, өзім Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде оқыдым. Жемқорлық дерегі мен үшін таңсық. Өйткені жақсы оқығандықтан мұндай мәселемен бетпе-бет келіп көрген жоқпын. Мұндай мәселеге жол беретіндер өз мүмкіндіктеріне сенбейтіндер деп ойлаймын. Сондай ақ студенттер оқу орындарында жемқорлықтың деңгейін төмендету үшін оқытушының жалғыз емтихан қабылдауын болдырмай, комиссияның қатысуымен ғана жүргізуді, компьютерлік тестілеу түрінде емтихан қабылдауды және оқытушылардың еңбекақысын ұлғайтуды ұсынған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.
Урал қаласында көзге сапалы операция жасайтын арнайы клиника өз жұмысын бастады. Клиника жылдың басында қаңтар айында іске қосылған. Қазір ол орталық оралдықтардың көңілінен шығып отыр. Көзі нашар көретіндер мен түрлі көз ауруларына шалдыққандар сол жерде операция жасаты оң нәтижеге қол жеткізгендерін айтады. Бүгінде шамамен 2000-дай адам осы орталықта болып, көзіне қажетті ем-домдарын алған. Ендеше заман талабына сай медициналық құралдармен жабдықталған орталық жөнде арна тілшісі толығырақ баяндап берсін. Офтальмологиялық емнің ең озық түрлері осы медициналық орталықта көрсетіле бастады. Эксимер лазерлі отаны емдеу мекемесінің дәрігерлері Жамбыл облысының білікті дәрігерімен бірлесіп іске асырды. Көру қабілетін жақсартатын тың тәсіл заманауи құрылғының көмегімен жасалған. Лазерлік коррекция соңғы уақытта ең жиі қолданылатын әрі қауіпсіз емдеу тәсілі. Көбіне миопия, гиперметропия және астигматизм көз ауруларында қолданылады. Бұл ем озық технологияның көмегімен бірнеше минуттың ішінде жасалады. Тез қалпына келеді. Отаны жасау үшін әуелі науқасты диагностикадан өткіземіз. Отаны офтальмохирург Бақыт Досжанова жасады. Білікті маман Еуропалық хирургтар қоғамының мүшесі. Бұған дейін көз ауруларын емдеу не анықтау үшін тұрғындар шетел клиникаларына жүгінетін. Енді алысқа барып, қыруар қаражат шығындамай-ақ сапалы медициналық көмек алуға болады. В этой клинике узнала. Қалада мұндай емдеу мекемесі барын өз әпкемнен естідім. Ол мұнда катаракта ауруына операция жасатты. Ота сәтті өтті. Қазір жағдайы жақсы. Бүгін мұнда жолдасында келіп тексертіп жатырмын. Я узнала через социальные. Бұл орталық туралы әлеуметтік желіден көріп біліп, емделушілер қалдырған жазбаларды шолып шықтым. Сөйтіп осында келдім. Әуелі балаларымды алып келіп, көз дәрігерінен тексерттім. Қазір көру қабілетімді жақсарту үшін өзім ем қабылдап жүрмін. Қаңтар айында ашылған медициналық орталықтың қызметін бүгінге дейін 2000 батыс қазақстандық пайдаланған. Мечта дүкендер желісі кезекті жеңілдіктер науқаны ұйымдастырылатын хабарлайды. Аталмыш акция сәуірдің 19-нан басталып, 21-і аралығында болып өтпек. Жұмадағы жеңілдіктерден қапы қалмаңыздар. Бұқара халық арасында танымал болған жұмадағы жеңілдіктер акциясы көктемде де өз жалғасын табуда. Тұрмыстық техниканың ортасына айналған мечта дүкендер желісі кезекті жеңілдіктер акциясын ұйымдастырмақ. Яғни дүкен сөресіндегі тауардың баршасын арзан бағамен сатып алуға болады. Сонда аяқ сұранысқа ие теледидар, ноутбук, кір жуатын машина, тоңазытқыш пен ұялы телефон мен өзге тауарды 12 айға дейін бөліп төлеу мүмкіндігі де қарастырылып отыр. Уважаемые жители и гости города, в эти три дня мечта дүкені жұмадағы жеңілдіктердің аясында арзан бағалар науқанын ұйымдастыратын хабарлаймыз. Аталмыш науқан аясында таңдаған техникаңызды арзан бағамен сатып алу мүмкіндігінен қапы қалмаңыздар. Акция сәуірдің 19 мен 21 аралығында ұйымдастырылады. Тауарлардың бағасын бір жылға дейін бөліп төлеу мүмкіндігі де қарастырылып отыр. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 11 мекенжайында асыға күтеді. Жұмадағы жеңілдіктерден қапы қалмаңыздар. Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Жағымды жаңалықтармен кездескенше аман сау болайық. Рая демеушісі «Дом жалюзи». «Дом жалюзи» – біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Еуразия дағылы 87, байланыс нөмірі 26-94-42. Және де Шолохов көшесі 33, байланыс нөмірі 52-66-08. Демеушісі «Дом жалюзи». «Дом жалюзи» – біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Еуразия дағылы 87, байланыс нөмірі 26-94-42. Және де Шолохов көшесі 33, байланыс нөмірі 52-66-08.